Амансыз ба, құрметті көрермен, отырар телеарнасының тікелей эфирінде халық пен билік бағдарламасы бүгінгі шығарылымын бастайды. Студияда өздеріңізбен бірге әріптесім Шудин Саидов және мен Жанерке Хумар. Вечерний эфир телеканала «Утрар» традиционно продолжает программу «Народы власти». Как всегда, с вами вместе моя коллега Жанерке Хумар и я Шудин Саидов. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Бізде бүгін қонақта Отбасы банк директорының орынбасары Нұрлан Султанов келіп отыр. Қош келдіңіз. Уважаемые телезрители, как мы обещали сегодня на нашем сайте и в анонсах на нашем официальном аккаунте в Инстаграм, у нас сегодня заместитель директора Отбасы банка Нұрлан Султанов. Нұрлан Темирбекович Султанов, мы вас приветствуем. Уважаемые телезрители, если у вас есть вопросы, а их очень много, я так понимаю, звоните к нам в студию 21-44-50, а также на номера телефонов WhatsApp, которые вы видите на экранах своих телевизоров. Также мы вещаем в прямом эфире на нашем официальном аккаунте в Instagram. Я, қадырмен көрімен, бүгін біздің бүгінгі шығарылымыз тұрғын үй ақысын субсидиялау төңірегінде болады. Егер тақырыпқа қатысты алып қосарыңыз болса, сұрағыңыз болса, қабарласыңыз 21-44-50 тікелей байланыс телефон номеріміз. Сондай-ақ ресми парақшамыз Инстаграмда тікелей шығарылымда отырмыз. Ол жаққа да сұрақтарыңыз болса жазып қалдырыңыздар комментарийге, ал экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хабарлама жазыңыз. Біз сіздерді тыңдауға дайын екенімізді айта кетейін. Сұхбатымызды бастасақ, 18 сәуірден бастап басталды иә бұл жоба. Жетім балаларға, және мүгедек бала асыраушыларға. Осы топтағыларға жататын адамдарға біз осы бағдарлама арқылы қазіргі таңда Шымкент қаласы бойынша 8860 адам бар. Тізім бойынша сол тізімде біз осы жалдамалы пәтердің жарты ақшасын субсидиялау бағыты көзделіп отыр. Осы бойынша 18 сәуірден басталды. Жаңағы 8000-нан астам адам өзіңіз айтып өткен 4 санаттағы адамдар ғой, кезекте тұрған, иә? Қазір қанша өтініш келіп түсті енді сәуірдің 18-нен бері? Сәуірдің 18-нен бастап әлге дейін жалпы қысқаша айтып өтетін болсам, бұл қазіргі таңда ақша бөлу мәселесі қарастырылып жатыр. Бұл жалпы бағыт бойынша республикадан 50 миллиард ақша бөлінеді қаражат. Сол және өзінің 20% жергілікті бюджеттен қосымша қосылатын болады. Бұл жалпы бағдарлама аясында 18 сәуірден бастап біз баспана сайты арқылы өтініштерді қабылдап жатырмыз. Бұл да міндетті түрде осы өтініш беретін адамдардың міндетті түрде жеке кабинеті болу керек. Сосын барып депозиті болу керек. Сол депозит арқылы жеке кабинетінен өз өтінішін бере алады. Өтінішті қаралғаннан кейін қазір таңда біз өтініш қабылдап жатырмыз. Осы ақша қаражатты бөлім мәселесін қаралғаннан кейін осы бағыт бойынша жаңағыдай ақша бөлуді бастаймыз әр пәтерлерге. Уважаемые телезрители, я хочу вам напомнить, что тема нашего эфира сегодня — субсидирование арендного жилья, и уже после того, как расскажет наш спикер о субсидировании, мы перейдем к вопрос-ответу. Скажите, пожалуйста, Нұрлан Темирбекович, именно субсидирование арендной платы за жилье, кто может туда попасть? Как это нужно сделать? На сегодняшний день мы принимаем там по приказу министерства, там 4 категории участвуют. Многодетные, инвалиды первой-второй группы, потом дети-сироты и семьи, воспитывающие детей-инвалидов. Они могут подать заявку через наш сайт «Баспана.кз», «Баспана Маркет». Там мы определяем, то есть у нас по Шымкенту 8860 очередников, из них они могут подать заявку, но при этом мы смотрим на каждый член семьи, то есть эта программа рассчитана на социальный слой населения, именно не превышающий доход на каждый член семьи 36 тысяч тенге, если рассчитывать на член семьи, то есть не должно превышать заработную плату. За последние 6 месяцев мы проверяем доходы, мы проверяем на соответствие очередника. Если он попадает под эти
под эту категорию, они могут подать заявку через личный кабинет. На сегодняшний день мы принимаем заявку с 18 апреля, получается. На сегодняшний день где-то примерно 400 заявок одобрено. Мы дополнительно, эта заявка подается через Баспана Маркет. Обязательно должно быть ЭЦП-ключ. Через ЭЦП-ключ подается. То есть член семьи нужен ЭЦП-ключ и самого заявителя. Сейчас дополнительно мы совместно партия Аманат. Мы, партия Аманат нам выделила место для проведения этих операций. Мы в виде помощи мы посадили там еще 15 сотрудников, чтобы они помогали. Для разъяснения, да? Да, разъяснения, подачи заявки и так далее. А многие спрашивают, а должны ли быть уже на счету деньги у человека? Нет, денег не обязательно. Здесь единственное правило в том, что, вот, например, я снимаю квартиру, квартира стоит, допустим, у меня трое детей, я снимаю квартиру на, к примеру, там 100 тысяч тенге, да? Так. Максимально, там есть требования, максимальная сумма до трех человек, допустим, максимальная сумма 85 тенге. Из них 85 тенге, то есть половину суммы местный бюджет, он покрывает субсидию. Вот, к примеру, 100 тысяч, значит, максимальная сумма субсидирования – это 40 тысяч тенге, 42 тысячи тенге. А если семье там свыше 5 человек, значит, на член семьи мы умножаем, это получается 128 тысяч тенге максимальная сумма, то есть половина. Через местный бюджет мы покрываем эту же сумму. И обязательное условие – арендодатель, он не должен быть родственником, то есть любое третье лицо, обязательно должен быть договор, заключен договор с аренды. Мы, соответственно, проверяем на соответствие всех данных, после направляем эти же деньги арендодателю. Получается, это на другое жилье, вторичное жилье тоже можно, да? Да, любое жилье, любое жилье, которое арендует сам этот очередник. Снута. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз сізді. Слушаймын. Здравствуйте. Айта беріңіз сұрағыңызды. Маған SMS келді да, отбасы банктен субсидияға мүмкіндігіңіз бар деп. Содан мен мысалы квартирада тұрамын, 4 балам бар. Үйдеде учетте тұрмын, 60 мың төлеймін де айына. Времянка ғой енді. Сонда тұрамын. Соны мысалы мен хозяин отказ беріп отыр да. Маған субсидия отбасы банк арқылы. Олар договорға тұру керек екен ғой мысалы хозяйка. Сол хозяйка тұрмайын деп жатыр. Бұндай жағдайда біз не істейміз, қалай шешеміз бұны? Басқа іздеп көрдім, басқа квартира. Бүкіл нелер, хозяйкалар отказ беріп жатыр бізге. Договорға тұрмаймыз деп, бұндай жағдайда не істесек болады? Иә, рахмет сұрағыңызға, қазір жауабын тыңдасаңыз екен. Сұрағыңыз түсінікті. Бұл мәселе бойынша міндетті түрде бізде заң талабына сәйкес міндетті түрде договор аренды болу керек. Себебі бұл договор арендаға беріп жатқан адам заң талабына сәйкес налог төлеу керек. Ол налогтың бәрі біз енді официал түрде қабылдағандықтан, бұл мемлекеттік ақша болғандықтан, бұл ақшаның қайда жұмсалып жатқанын біз былайша айтқанда көруіміз керек. Сол себептен егер де договор аренды болмаса, договор аренды сол хозяинмен жасай алмайтын болса, өкінішке орай біз қаражатты аудара алмаймыз. Сондай жаңағы талаптардың бірі. Договор жасайтын адам табу керек қой міндетті түрде, иә? Заң талабына сәйкес міндетті түрде болу керек. Жалпы осы бағдарлама аясында міндетті түрде егер де договор жасалмайтын болса, біз өкінішке орай ақша аудара алмаймыз. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Саламатсыз. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз сізді. Қоя беріңіз, тыңдап отырмыз. Жаңағы жылстрой отбасы банкте шаңырақ бағдарламасында бөлінген ақшаның қаражаты бітіп қалды деді да біздерге. Енді ол қаражат қашан көрінеді және біз ол жатақтарымызды қай уақытта тапсыра аламыз? Түсінікті ма? Түсінікті. Рахмет. Жалпы шаңырақ бағдарламасы аясында, мемлекеттік бағдарлама аясында 1728 пәтер берілген. Соның ішінде бүгінгі таңда өткен жылдан бастап беріліп жатыр. Өткен жылдан бастап біз бүгінгі таңда 1400 адамға бердік, несиелендірдік. Енді қалған адамдар, сол қалған адамдарға қазір таңда айлық көрсеткішін растау үрдісі өткен. Енді
сол шаңырақ бағдарламасы аясында бүкіл Қазақстан бойынша 210 миллиард ақша бөлінген несиелендіруге, кредитованияға. Сол ақшаның бітуіне байланысты әзірше біз нақты қай күні қосымша ақша министерсі бөлетінің белгісіз болып тұр, бірақ одан бөлек қайтарымды ақшаларымыз бар. Сол қайтарымды ақшалар егер түскен жағдайда біз осы кісілерді, айлық көрсеткішінен асқан кісілерді міндетті түрде шақыратын боламыз. Бұл жаңадай конкурстан өттім, барлығын жасадым, бірақ үйді ала алмайым, сіз үйді несиені ала алмайтын болдым деген түсінік дұрыс емес. Біз міндетті түрде ол адамдарға несиені беретін боламыз. Кішкене күту керек, ақша түскен кезде хабарлап шақырамыз міндетті. Қашан түседі? Әлі белгісіз, белгісіз, белгісіз. Нас телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз сұрағыңызды. Айта беріңіз. Қаттырақ айтыңыз. Қаттырақ сөйлейсіз бе, құрметті көрермен, дауысыңыз онша естілмей тұр. Телефонды қоймай жауап берсе өтініш. Сертификат бойынша сұрақ қойшы деген, мысалы мемлекеттік бағдарламада бүгін басқармасынан 1 миллион сертификат алу үшін алғашқы жарна ретінде қандай бағдарламаға қатысу үшін отбасы банк арқылы немесе мысалы отбасы банкте міндетті түрде кемі 500 мың теңге салу керек. Кез келген жаңағы мемлекеттік бағдарламаға қатысу үшін ал миллион теңгені толық алу үшін қандай бағдарламаға қатысуға болады? Отбасы банк арқылы миллион теңгенің сертификатын алу үшін қай бағдарламаға қатысуға болады дейсіз ғой, иә? Миллион теңгені толық алу үшін. Ақылай емес. Түсінікті. Рахмет, жауабын тыңдаңыз енді. Жоқ, екінші сұрақ, екінші сұрақ. Күте тұрайын ба? Күте тұрмыз. Рахмет. Сертификат бойынша сертификатты, жилищный сертификат дейді, бұны тұрғын үй бөлімі бөледі. Жалпы бұл тұрғын үй сертификатын алу үшін бұл мемлекеттен көмек ретінде 1 миллион теңге беріледі. Бұл сертификаты жағдай нашар енді айлық алғашқы жарнасын толтыра алмаған адамдарға беріледі. Бұл сертификат алу үшін мемлекеттік бағдарламаларға міндетті түрде қатысу керек и сол мемлекеттік бағдарламадан өту керек. Бұл шарттардың бірі. Мемлекеттік бағдарламаның конкурсынан өткеннен кейін бұл нені тізімді біз тұрғын үй бөліміне жолдаймыз. Тұрғын үй бөлімі сол кісілердің аттарына үйді жаңадай көшіреді, аударады. Қандай бағдарлама деп нақтылап сұрайды? Шаңырақ бағдарламасы бар. Шаңырақ бағдарлама егер де конкурстан өткен болса, Нұрлан мырза, мысалы кез келген бағдарлама қатысу үшін кемі счетта 500 мың теңге жату керек. Иә. Бұл енді миллионды толық алу үшін біз қалай 500 мың теңге төлейміз? Енді қараңыз, бұл былайғы, бұл өзі социальный... Сіз тыңдаңыз, құрметті көрермен. Социальный слой населениеге айналғандықтан мен бағыт ретінде айтатын шаңырақ бағдарламасы аясында қатысуға болады. Ол түсініп тұрмын ол кісінің сұрағы, ол кісінің сұрағы айтып отырды. Мен первоначальный взнос өзім құйып тұрмын, 1 миллион, тағы 1 миллион өзі льготный бір нәрсені түсіну керек те, халық біздегі алып жатқан адамдардың өзі льготный кредитованиямен алып тұр. 5%-бен кредит, 20% алғашқы, 10% алғашқы жарнасы, үйдің бағасы 180 мың теңгеден, 200 мың теңгеден. Уже льготы мемлекет беріп тұр. И тағы дополнительно миллион сертификат сұрап жатыр да енді бұл кісілер. Түсінуге болады. Жалпы до конца айтып болсай. Бағдарлама қатыса аламын ба сертификаттан полный 1 миллион алу үшін? Сіздерге первоначальный банкке депозитке құймай 0 теңгемен. 0 теңгемен өкінішке орай аламайсыздар. 0 теңгемен қатыса алмайсыз дейді. Қатыса алмайсыз дейді. Конкурсқа міндетті түрде балдық түрде өтеді. Бал счеттің ашылған уақытысына салынған ақшаға байланысты түседі. Бұл кісіде екінші вариант бар. Ол екінші вариант бақытты отбасы программасы бар. Бұл жерде ол жерде біз ақша салынғанына қарамаймыз. Ол жерде бақытты отбасы программасы бойынша үш түрлі категория қатысады. Толық емес отбасылар, көп балалар, мүмкіндігі шектеулі бала асыраушы отбасылар. Сол бойынша өтінішті 1 маусым қабылдаймыз. Егер сол 1 маусымнан бастап, егер де конкурстан өткен болатын болса, ол сол кезде 0 первоначальный взноспен олар конкурсқа қатысу арқылы жаңағыдай сертификат ала алады. Басқа мемлекет бағдарламада міндетті түрде ақша жинақтау керек конкурс балдық түрде өткендіктен. Когда будет, спрашивают, когда будет конкурс «Нұрлы жер» на дома, который был конкурс 7-20-25? 7-20-25. Енді қараңыз, 7-20-25 пен... Орысша қойылған еді сұрақ. Конкурс по 7-20-25, мы на эту тему еще соглашение не подписано. Официально, ну, устно бы, как бы объявили, что передают вот вас банк, но мы еще соглашение не подписали. Если соглашение мы подпишем, эти дома
нацелены на очередников. То есть эти дома будут реализовываться по категории. Здесь не 7, у нас, то есть по условиям 5-20-25, то есть 5% первоначальный взнос, 20%, то есть первоначальный взнос 20%, процентная ставка 5. И на конкурсной основе по бальной системе будем проводить. Угу. Пока почему? Еще соглашение не подписано, пока неизвестно. Почему на квартиру не могут, ну, снять квартиру по этой субсидированию? Я так понимаю, смотрящие за инвалидами работники госучреждений. Почему не могут работники частных фирм? Много почему? Ну, знаете, эта программа утверждена министерством, то есть мы исполнители. Изначально основная категория у нас, это вы знаете, что у нас основная категория это многодетные, неполные семьи и семьи воспитывающих инвалидов. Если по условиям продукта не должно превышать то, что я говорил, то есть за последние 6 месяцев мы проверяем доход и плюс отсутствие жилья 5 лет. Если эти категории совпадают, то есть наш зритель он может подать заявку через ЕГОВ.КЗ на постановку на учет. Угу. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. А это Берн, саламат. Хоя Берн? Да, Турм. Инфляция бойынша депозиттегі ақшаға 10% компенсация төленеді ғой? Қандай компенсация 10%? Сұрақтарыңыз? Тағы да түсіндіріп айтыңызшы сұрағыңызды. На ақпандағы инфляция бойынша на депозитте теңгелік депозиттерге 10% компенсация жүреді ғой? Иә. Сол енді мысалы отбасы банкта депозит балаш отбасылық депозит бар да, баласына, балашағаларына және әйеліне арналған депозит. Олардың бәрін егер ақшаны шығыс операциясын жасамай, біріктірсе, біріктіру операциясы бар да, бір неге. Иә, түсініп тұрмын. Жоқ, біріктірген кезде келесі жылы, 23-ші жылы, 24-ші ақпаннан бастап 10% компенсация толық төленеді ме, егер біріктірсе. Ал мысалы алып таса, расход жасаса, қалған сомаға ғана 10% беріледі деген қағида бар да, ал егер расход жасылмай толық біріктірсе, соған 10%-ді толық ала алады ма? Жоқ, ол бұл сұрағыңыз түсінікті, бұл жалпы бұл бағдарлама бағыт бойынша, жаңағыдай доллардың өзгеруіне байланысты депозитте жатқан ақшаның 10% жаңағыдай қайтару туралы жұмыстар айтылған, то есть ұлттық банкпен айтылған болатын. Бұл бағыт бойынша міндет түрде әр депозитте жату керек. Әр депозиттің, мысалға, сол 23-ші февральда, қателесіп, или мартта ма, қай кезде болды, сол девальвация жаңағыдай доллардың... Ақпанда. Ақпанда, доллардың курсына байланысты разницаны, сол келесі жылға дейін сол ақша азаймау керек, снимать етпеу керек ақшаны. Және сол ақшаны басқа да операция жасайтын болса, жаңағыда уступка объединять етін болса, бірақ шотқа ғана береміз. Сол себептен оны қазір объединять етудің қажеті жоқ жаңағыдай қосылған. Ол Иә, то әр баланың бөлек-бөлек тұру керек. Сол баланың мысалға 23-ші ақпанда қанша ақша тұрды счетыңызда, сол ақшаға жаңағыдай 10% қайтарымды жасалынады. Жаңағы курсының разницасы бойынша. Сол тиімді болады дейсіз ба? Бұл енді қабылданған шешім бойынша ұлттық банк төрағасын айтылды, бірақ осы бойынша суммалар фиксировалды. Әрине, егер де айтылған болса, бізде енді орталық банк арқылы жүргізілгендіктен міндетті түрде беріледі. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Итак, Нұрлан Темірбекович, скажите, пожалуйста, сейчас очень много, так, у нас очень много вопросов. Многие спрашивают о том, что... Давайте сначала ответим. Слушаем вас. Здравствуйте. Это верно. Тогда вот там сидит. Нурлан Мырзаға, мынау субсидия жайында мемлекет сұрақ қояйыншы деп. Мен 2017 жылдан бері кезекте тұрамын үй кезегінде. Категориям жетім бала санатынан. Отбасы банкінен сіздерге SMS келіп жатыр екен жаңағы тұрғын үйде 50%. Отбасы банкінде шотында бар менің ашылған. Енді маған SMS де келмеді, мен сайын деген мен өзім жалғыз бұны, әкешімнен жалғыз қағанбыз ғой. Қазір таңда студентім менен.
осы жатырмыз. Сұрағыңыз түсінікті? Мен да ол кім жүреді, СМС неге келмей жатыр? Рахмет, иә, сұрағыңыз, қазір жауабын тыңдасаңыз. Енді қараңыз, бізде 8860 адам бар. Оның біз СМС жібердік, 6600 адамға СМС жеткен. Осы бұл кісі мүмкін бұл кісінің номері ауысқан болуы мүмкін, ескі номер тұру мүмкін. Енді бұл кісі жаңа субсидия алуға списікте бар жоқтығын туралы біздің жаңа аманат партиясында біздің кеңесшілер отыр, сол кеңесшілерге келсе базадан тексеріп бере аламыз. Ол списікті жалпы 8860 адам списікті бізде министерствадан жіберілген болатын, сол министерство біз сол алған данылар бойынша біз жаңағы субсидияларға өтініш қабылдаймыз. Телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Алло, саламатсыз. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз. Маған сұрақ қояйын деген едім. Қоя беріңіз. Менде үй алатын қандай шанс бар деп сұрайын деген ғой. Сіз алтын мысалға егерімін, алты бала шағам бар, бірақ Шымкентке пропискада әлі 3 жыл болмаған. Қоймай тұрмыз қазір мен сұрақ жауап ретінде. Кезекке тұрған ба екен? Сұрағыңыз бар ма? Кезекке қай облыста тіркелгенсіз? Қай облыста тұрасыз негізінде? Тіркеу бойынша. Енді қараңыз, бұл заң жалпы мемлекеттік бағдарламалардың бәрі кезекке тұрған адамдарға арналғанда, міндетті түрде кезекке Шымкент қаласына кезекке тұру керек. Көп балалы ретінде ол заң талабына сәйкес 3 жыл прописка болуыңыз керек. Егер 3 жыл прописка болмаса, мемлекеттік бағдарламаларға очередке тұрмасаңыз қатыса алмайсыз. Сізде тек қана бір ақ вариант ол 50-50 деген, жаңа 50%-ын құю арқылы да, енді 50% ауыр болады, сол себептен кішкене күтіп, жаңа 3 жыл қанша жыл болды тұрғаныңызға? Шымкентте. Ендігі жыл енді күтіп, содан кезекке тұрып, содан кейін мемлекеттік бағдарламаға қатыса аласыз. Әзірше біз сізді жаңағыдай оны жалпы кезекке тұру. Жалпы ана бар ол ше? Ол да сондай ма? 3 жыл прописка міндетті түрде Шымкентте болу керек кезекке тұру үшін. Кезекке тұрған адамдар барлығы қандай да мемлекет бағдарламалары қатыса алады. Түсінікті. Многие спрашивают, как могут, например, те, кто работает в частных фирмах, то есть они и не богатые, и не входят в категорию, а по какой программе могут взять жилье? То есть если не у полная семья, ни у жены, ни у мужа нету квартиры? У нас на сегодняшний день основной нацелен на государственную программу. Причина, ну, фишка в том, что в государственной программе там первоначальный взнос до 20%, процентная ставка 5%. А для таких категорий они могут подать, только у нас есть вариант, это рыночные программы. Рыночные программы, там обязательные условия, минимальная сумма первоначального взноса – это 50%. То есть там должны быть взносы, да? Да, обязательно 50%. Ставка кредитования, если новый дом, тогда 7%, первичный рынок, а вторичный рынок – 8,5%. И последующее снижение ставки, то есть в течение 3 лет 8,5, потом он снижается до 5%. Только так? Да. Айтыңызшы, біздің көрермендерімізде сұрап жатыр, жаңағы өзіңіз айтқан 8000-нан астам адамға хабарлама барады ғой, соның ішінен де іріктеледі ғой демек. Талаптары бар ма деп сұрап жатыр? Әрине бар, 8860 адамның ішінде бағанағыдай айтқандай, ол жерде біз жаңа дата постановка на учет міндетті түрде тексереміз. Ол жерде мысалға 8860 адамның ішінде берілген адамдардың ішінде мүмкін үй алып қалғандары бар. Мысалға мемлекет бағдарламамен үй алып қалғандары бар, ипотека несиелері алып қойған бар, мысалға жылдың басынан бері. Оларға несие жаңа субсидия берілмейді, несие жаңа ипотека үй алып қойған болса. Және де айлық көрсеткіші асып кеткендер болады. Жаңа әр адам басына шаққанда 36-18 теңге деп атырмын ғой. Сол 36-18 теңгені семья басына есептейміз де әрқайсысына. Содан асып кететін болса, өкінішке орай жаңағыдай біз ол жаңа субсидия ала алмайды айлығы көптер. Жоқ, отбасына келіп түскен табысты отбасы мүшелеріне шаққанда бір адамға 36500 теңгеден аспау керек па? 36-18 теңгені көбейтеміз. Мысалға дейік, сізде 4 балаңыз бар, жолдасыңыз өзіңізді 36-18-ді 6 адамға көбейтеміз. Содан асып кетпеу керек айлығыңыз. Айлық содан аспау керек қой, иә? У нас телефонный звонок, слушаем вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Айта беріңіз, говорите.
Кезекке тұру, кезектен алу, жалпы осы тәртіптерді осы бағытта жұмыс жасайтын ол тұрғын үй бөлімі, білесіз управление жилья. Управление жилияға ЕГОВ кезет арқылы өтініш береді, бірақ менің білгенімше кезекке тұру үшін міндет түрде соңғы 5 жылда атында үй болмау керек. Және 3 жыл прописка Шымкент қаласында болу керек. Бұл заң талабына сәйкес. Ол үй Қазақстан Республикасы бойынша болмау керек, басқа қалада болса да атында үй болмау керек. Многие наши телезрители спрашивают сейчас, хотел напомнить, уважаемые телезрители, у нас в гостях заместитель директора Отбасы банка Султанов Нурлан. Нурлан, скажите, пожалуйста, вот давайте еще раз, вот по субсидированию жилья, арендного жилья, да, то есть давайте по пальцам объясним нашим телезрителям. Если я хочу квартиру, например, там на электроне, нахожу эту квартиру, договариваюсь с ним, с хозяином, да. И иду в Отбасы банка. Да. Сумма какая не должна превышать? Сумма рассчитана, зависит от члена семьи. Трое, если, ну, трое, если трое, максимальная сумма 85 678 тенге. Так. Если трое. Да. Это половина, то есть 85 678 тенге, половина, получается, мы субсидируем. Половину, а остальное, получается, если, остальные 40? Если этот, то есть если очередник он является, если он в списке, он может получить субсидию 50%. Если свыше 5 человек, тогда 128 тысяч тенге, то есть половина 64 тысячи тенге, это мы как бы местный бюджет оплачивает. И до какого времени? Эта программа рассчитана до 3 лет. До 3 лет. Да. Барма был жаңағы жалғалатын үйде, мынанша сомадан аспау керек деген талап. Арина бар, бұл жалпы бағдарлама аясында әр шаршы метрге 2142 тенгеден көзделген. Мысалға, 3 балаға дейін 85678 тенге, соның жарты ақшасы төленеді. Жарты ақшасы. Мысалға, қарапайым тілмен түсіндіргенде, менің отбасымда 3 адам, жалдамалы пәтерде тұрамын, 100 мың тенгеден снимать етемін жалдамалы пәтерде. Максималды субсидия қарастырылған соммасы 85 мың тенге. Ол 100 мың тенгеге снимать етсе де 85 мың тенге біз максималды түрде есептейміз де, соның жартысы 85 мың жартысын біз субсидия арқылы береміз. Сосын тағы бір айтатын нәрсе, бұл субсидия арқылы 85 мың жартысын құйған кезде бұл кісілерге міндет түрде жинақ шот ашылады, текущий шот ашылады. Шотқа мысалға аренда снимать ететін 100 мың тенге болса, соның жарты ақшасын текущий шотына құяды, субсидиядан мемлекет бюджеттен бөлінеді, сол екі ақшаны қосып біз аренда тетілге ақшаны аударамыз. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Бар, тыңдап алайық. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді, айта беріңіз сұрағыңызды. Бірақ очеркім мүлде жылжымайды. Өзім балабақшада тәрбиеші болып істеймін. Жалғыз басты анамын бір қызыммен қазір квартирадан квартира сендіріп жүрмін. Қалада домда тұрамыз, домның білесіздер однокомнатный 100-110 болып жатыр. Осы жағынан қалай болады екен, біз қай уақытта аламыз сонда? 2016 жылы тұрдым дейсіз ғой, иә? 2016 жылы тұрдым. Бірақ мүлдем жылжымайды, неге екенін білмеймін. Жоқ, қараңыз, бұл негізінде жалпы көрермендерге айтатынында өзі екі түрлі бағыт бар да, көрермендер айтатын көбісі қателеседі. Менің очередім 2016 тұрған, значит, маған біреу звондап, сенің очередің келді, жаңа несиелік үйлерді ал деген түсінік дұрыс емес. Арендалық үйге оны шығып ізденіп көрек.
Егер де отбасы банктен алатын болса, бұл бізде балық системе арқылы өтеді. Ол кісі міндетті түрде келіп, бізге конкурсқа өтініштерін беру керек, жинақ шотын ашу керек, балық түрде де сол конкурстарға өз өтінішін беру арқылы конкурстан өтсе, айлық көрсеткішін растап, біз үйді береміз, жаңағы субсидияланған үйлерді, арзан үйлерді береміз. Сол себептен бұл кісіге айтатын, бірінші міндетті түрде банкке келу керек, депозитті ашу керек, депозиті болатын болса ақша жинақтау керек, және біздегі банктегі болатқан баспана маркетте сайтында болатқан конкурстарға қатысу керек. Одан кейін екінші бағыт, егерде жаңағыдай тағы да мүмкіндік бар, бізде осы бірінші маусымнан бастап бақытты отбасы бағдарламасы аясында, бақытты отбасы бағдарламасы аясында конкурсқа бере алады. Конкурсқа берсе, сол жерде біз 15 миллионға дейін бірінші немесе екінші нарықтан, егер де ол жерде біз дата постановка научет қараймыз, қашан кезекке тұрған уақытысына қараймыз. Сол себептен бірінші маусымда бақыт отбасы бағдарламасына қатысын, және жинақ шотын депозитін ашсын, и бізге кеп жаңағыдай толық мәліметтер алып жүрсін. Бақыт отбасы бірінші маусымда бастала ма? Бірінші конкурсы жаңағыдай өтініш қабылдау бірінші маусымнан басталады. Сосын бір нәрсе тағы түсіндіретінде айтатын, бұл жерде төрт түрлі категория, субсидиялау төрт түрлі категория қарастырылған, көрермендерге айтатын. Ол бірінші, екінші топтағы мүгедектер, сосын барып мүмкіндігі шектеулі бала асыраушылар, жетім балдар және көп балалар. Бағдарлама басында да айтылды, тағы қайталап отыр. Енді ғана қосылған көрермендер. Осы төрт категория, басқа категорияларды мемлекет қызметкерлерді, толық емес отбасылар өкінішке орай олар тапсыра алмайды. Бұл мемлекет жағынан өте үлкен көмек деп ойлаймын. Осы төрт санаттағы адамдар ғана тапсыра алады, иә? Телефонный звонок. Слушаем вас. Прямой эфир, вот наш. Я. Это верность, тогда вот мы сюда. Меня уже есть живот, да, я живу с этого Ашага и Ватра. Куда брун? Брун участвует, да, и когда мы брун, то есть бич буба, хала, практика, там, а он даже үйді жер шотында тұр дейді тұрса, неге тұрса. Соны қалай мүмкіншілігі бар соның. Оның негізі үй салып ауылдады. Жоқ, сіздің атыңызда үй бар ма? Ауылдағы үйің сіздің атыңызда ма? Жақсы, жақсы. Енді сіздің сұрағыңыз қандай? Атымда жер болса, мен кезекке тұра аламын ба деп сұрап отырсыз ғой? Иә. Кезектемін деді онсыз да, алып тастамай ма? Енді қараңыз, бұл кісілер көбісі маған қойып жатқанда депозитінде ақша бар. Кезекке тұра алмай жатырмын дей ма? Енді қараңыз, рахмет сұрағыңызға. Сұрақ түсінікті, бұл кісінде кезекке тұра алмай жатыр. Артында, астында, то есть депозитте бар болу, ол екінші мәселе. Жалпы кезекке тұру үшін бізге, то есть отбасы банк бұл кезекке тұру мәселесін қабылдамайды өтінішті. Өтінішті тұрғын үй бөліміне жолдайды. Өтініш кезекке тұру үшін міндетті түрде атында 5 жыл, соңғы 5 жылда үй болмау керек, 3 жыл прописка болу керек деді ғой. Бұл жерде жер бар жоғына қарамайды негізінде. Бұл может быть дұрыс түсінбей жатқан шығар. Өтінішін егов кезет сайт арқылы жаңағыдай или кезекте кезет сайт арқылы тұрғын үй бөліміне жолдауға болады. Кезекке тұру бойынша мәселені негізінде біз оған сұраққа жауап бере алмаймыз. Тек банк салымшыларына конкурс қашан болады екен дейді. Банк салымшыларға жалпы осы нұрлы жер бағдарламасының ережесін айтып өтсем, жалпы бірінші конкурс кезекке тұрған адамдарға арналады, екінші конкурс кезекке тұрған адамдарға арналады. Егер сол кезектегі тұрған адамдардан пәтерлер артылып жатса, салымшылар арасында өткізетін боламыз. Жобамен 11 пәтер бізде осы маусым айының басында шығу керек. Біздің баспана сайтына кіріп, сол жақтан бақылап отыру керек. Сосын біз жаңағыдай отбасы банк инстаграм парақшасына, банктың сайттарында объявление міндетті түрде жасаймыз. Әлеуметтік желі парақшаларыңызда, иә? У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Рахмет. Бақытты отбасы бағдарламасы бірінші маусымнан қабылданады. Бақытты отбасы бағдарламасы бойынша үш түрлі категория қатысады. Бұл кісілер жаңа толық емес отбасы, жалғыз бастана, толық емес отбасы ретінде егер кезекке тұрған болса, өтінішті бірінші маусымнан қабылдаймыз.
міндетті түрде соған конкурсқа жаңа өтінішін берсін. Конкурс қалай өтеді? Конкурс кезекке тұрған уақытысына қараймыз. Қашан кезекке тұрды, соған байланысты жүреді. Сол себептен соған тапсырсын бірінші. Сосын ол конкурстан егер де өткен болса, айлық көрсеткішін есептейміз. Айлық көрсеткіші әр адам басына шаққанда, жаңа жанұясының бала, әр адам баласы санайтын болсақ, ол 133 мың теңге. 133 мың, мысалы 4 балам бар деп отыр, 4 баласы бар, өзі бар. 5 адамға 133 мың көбейткенде қанша 500-600 мыңнан аспаса, аспаса 600 мыңнан айлық аспаса, бұл кісі бақытты отбасы бағдарламасын ала алады. Сәлеметсіз бе, мен көп балалымын, кезегім 395, енді субсидияға тұрып отырған үйімнің хозяйыны келісіп отыр. Ары қарай қандай қадам жасаймын? Сұрақ қайтадан қойыңыз. Көп балалымын дейді, кезегім 395 дейді. Субсидияға тұрып отырған үйімнің хозяйыны келісіп отыр дейді. Хозяйыны субсидияға келісім берген. Енді бұл кісі не істеймін дейді? Көп балалы отбасы қатыса ала ма бұл? Бұл кісі егер де тізімде болса, тізімде болатын болса, Аманат партиясында орналасқан, Бейбітшілік көшесінде орналасқан Аманат партиясының бірінші этажында біздің кеңесшілер бар. Сол кеңесшілерге барып, списокте тізімде бар жоғын тексерсін. Егер тізімде болатын болса, жеке кабинет арқылы өтінішін бере алады. Өтінішін беріп, егер де сол тізімде болатын болса, өтінішін беріп, алуға болады әрине. Так, здравствуйте, почему на сайте... Вопрос такой, почему на одном из сайтов, где продают жилье, уже продаются квартиры, которые люди взяли по госпрограмме, спрашивают. Так вам? Да, я могу ответить. В принципе, да. По этой программе, если по этой программе любой человек, то есть очередник, он может участвовать в этом конкурсе, если он конкурс прошел, доход подтвердил, если кредит оплачивает, он имеет право, по закону он имеет право продавать эту квартиру. Ограничений нет. Нет. Это свое жилье. Так что здесь он по этой программе только один раз выдается. То есть по Нурлы Жер один раз только выдается, и он имеет право продавать эти квартиры. Ограничений по закону нет. И вот эти вот элементарные вопросы, которые к нам зрители сегодня задают, да, где вообще можно ответы на них получить? Скажите, пожалуйста, то есть, например, какие программы есть, какие кредитования есть? На сегодняшний день у нас по Шымкенту 100 консультантов, выездных консультантов. Они могут этих консультантов, то есть, вызвать на работу. Можно, в принципе, у нас есть консультационный центр, где очередей нет. Это я могу перечислить их. Это по Кунаева напротив ЦУМа есть Алтын. Там на втором этаже есть консультационный центр. Гиперхаусы на первом этаже есть. Керуен-сарай по Токихана, там есть консультационный центр, по Ганиляева, нет, по Калдаяхова есть консультационный центр, еще по Аскарова есть у нас консультационный центр, там есть у нас консультанты, которые могут подробно объяснить, открыть депозит, оформить займ и сопровождать этих клиентов до открытия депозита и так далее, там оформление кредита и так далее. Инвалид второй группы пишет, неполная семья не может встать на очередь, так как на его имени был дом год назад. Ну, этот вопрос управления жилья касательно постановок на учет я не могу ответить. У нас уполномоченный. То есть, понятно. Бақытты отбасына өтінімді қандай портал арқылы жібер аламыз дейді. Портал отбасы HCSBK, отбасы банк KZ портал арқылы 1 маусымнан қабылданады өтініштер. Толық ақпаратты біз жариялайтын боламыз. Ол бір күнде қабылданбайды. Бұл өтініш қабылдау бір айға, бір жарым айға дейін созылған. Кемінде бір ай уақытта өтініштерді қабылдайтын боламыз. Өтінішті отбасы банк кезет сайты және біздің Шымкент отбасы банк инстаграм парақшасынан толық мәліметтерді алуға болады. Жаңа көрерменіміз қайтадан жазып жатыр. Қадірмен көрермен, сіз түсінбеген сияқтысыз. Иә, сіздің үйін жалдап отырған үй иесі келісім бергенмен, сіздің ол санатта бар жоғын білу үшін, иә, тізімде бар жоғын білу үшін алдымен соны анықтап алуыңыз керек екен. Одан кейін ары қарай сол жердегі мамандар сізге толыққанды ақпарат беретінін айтып отыр. Екі мың он алтыншы жылы тіркелген жалпы кезегімнің келген, кезектің келгенін қайдан қалай біліп отыруға болады, кезегін қайдан тексеріп отыруға болады?
біздің көрермендеріміздің көбі қойып жатқан сұрақ. Тағы бір рет қайталап өтетінім, кезекке тұрған уақытына кезегім келеді екенде күтіп отыру ол дұрыс емес. Олай істемеу. Егер де сіз тезірек үйге қол жеткізем десеңіз, несиелік тұрғын үйлер алам десеңіз, міндетті түрде депозитіңіз болу керек, және ақша жинақтау керек, конкурсқа қатысу керек. Және біздің бағанағы айтып өткендей Отбасы банк Шымкент сайтымыз бар, Instagram парақшамыз бар. Сол жерден немесе кеңесшілерімізге жүгініп, толық информация жаңағыдай ақпараттар жинап жүру керек, конкурсқа өтініш беру керек. Бізде конкурс мемлекет бағдарлама мен конкурс өтініш бергендер арасында жүреді. Мысалға кезекке тұру мүмкін 2015 жылы. Олар мысалға өтініш бермеді. 2022 жылы тұрған кезекке тұрған адамдар, 2021 жылы тұрған адамдар өтініш беріп, тек қана солардың арасында конкурс болғандықтан біз бұрынғы тіркелген дегенге қаралмаймыз. Біз конкурсқа берген адамдардың балық түрде өткіземіз. Сол себептен бұл кісілер конкурсқа өтініштерін беру керек келіп. Сразу вам задам вопрос, вот который инвалид второй группы говорил, что неполная семья. Он спрашивает, может ли он подать на бахту отпаса с 1 июня? Нет, к сожалению, нет. По бахту отпаса только три категории могут участвовать по этой программе. Это первый, я как сказал, это многодетные, неполные семьи, семьи, воспитывающие детей-инвалидов. Только три категории. У нас есть телефонный звонок, и времени осталось немного, уважаемые телезрители. Слушай. Салемет себе. Задавайте свой вопрос. Я хотела вот спросить, вы, знаете, от локотеля вот стояла раньше? Так. Стояла, вот я вот, мне 20 лет, я стояла, 8 стояла. Только я там сдавала документы, мне чего-то не получится хватит, я схватил, не могут получать. И мне потом и взяли, да, взяли мы, потом мне, мы где-то купили землю. И? Землю купил муж меня, и как вторая группа инвалидка, и в аварийной доме жили мы. Вопрос какой у вас? Ну, меня вот это убрали меня, вот это убрали, у тебя дом есть, частный дом есть. Если в очереди не состоит, к сожалению, мы не можем субсидировать. Да. Обязательно нужно статус очередника иметь, и эти же категории, они должны... То есть направлены списки, которые 8860, они должны быть там, в списке обязательно. Понятно. Есть телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Алло. Это да, говорите. Айта верміз, құрмет көрермен. Қайталаңызшы сұрағыңызды. Сертификат айтып отыр ғой. Сертификат кімге беріледі дейсіз ғой? Сертификат, 1 миллионға дейін сертификат, бағанаға айтып өткендей, біздің банкте өткізіп атқан конкурстары қатысы көрек, ол 1 миллион сертификатты кезекке тұрған адамдар ғана қатысы алады. Ол кезекке тұрған әртүрлі категория бойынша солар ғана қатысы алады. Және сертификатты алу үшін міндет түрде конкурстан өту көрек, айлық көрсеткішін растау көрек, сосын барып ол сертификат қарастырылады. Сертификатты сосын жаңа бақыт отбасы бағдарламасын өткен адамдар да алады. Тек қана осы категориялы конкурсын өткен адамдар ғана беріледі сертификат. Заң талабына сәйкес. Бақытты отбасына өтінім беру уақытына қарай ма дейді, маңызды ма дейді? Уақытына қарамайды. Бұл жерде дата постановкасына өтеді. Кезекке тіркелген уақытына қараймыз. Тіркелген уақытына, иә? Иә. Давайте примем последний телефонный звонок. Слушаем вас. Здравствуйте. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз сізді. Говорите. Скажите, пожалуйста, если я являюсь инвалидом второй группы, неполная семья, я могу встать на очередь бахыт отбасы, как неполная семья? Спасибо. Только отвечали, по-моему, да, на вопрос? В очередь можно встать, как неполная семья, но надо иметь в виду, что у нас именно неполной семьи очень много, к сожалению, по городу, да. Это в прошлом году мы выдали 75 человек, это, которые стали в очередь в 16-м, 15-м, вот, 17-м году. Ну, шанс он маленький, именно не полностью. Нужно ждать, здесь, да? Да, основном у нас мы выдаем именно многодетным и семьям, воспитывающим детей инвалидов. Если есть возможность, они могут... То есть она сейчас вот стала в очередь как инвалид первой группы, она если поменяет свой статус
на сегодня, как неполная семья, она станет в очередь в 2022 году. То есть то, что дата, они уже как бы шансов очень мало. Угу. Лучше как много, то, инвалидам первой и второй группы лучше участвовать в другом конкурсе и получать субсидию, как я говорил. Понятно. Бізге берілген уақытта мәресіне жеткен екен, сөз соңында айтарыңыз болса. Сөз соңында айтатыным, жалпы көрермендерге айтатыным, жалпы ақпаратты, толыққанды ақпаратты алу үшін банк бөлімшесіне кеңесшілерге жүгініп отырып, барлық сұрақтарды қою керек. Сосын біздің Instagram парақшаларынан Отбасы банк Шымкент сол парақшаны және де баспана кезет порталы арқылы қандай үйлер болып жатыр сол туралы ақпараттар жинап, жалпы іздену керек. Көп жалпы ақпарат жинайтын болса, үйге қол жеткізу мүмкіндігі өте жоғары. Одан бөлек бізде осы жылдың өзіне 2000-ға жуық пәтер жоспарлап отырдық. Барлық адамдардың жаңағыдай конкурсқа беріп, үй алуға мүмкіндігі жоғары. Себепті, сол себептен депозитті ашып, аша жинақтау керек. Ақпаратты, көп ақпарат өзіне осы үй жағынан біздің кеңесшілерге жүгіну керек. Рахмет келгеніңізге, жұмыстарыңыздан тек қана сәттілік тілейміз. Я напоминаю, уважаемые телезрители, у нас в гостях был Нурлан Султанов, он же заместитель директора Отбасы банка. Мы вас благодарим, приходите к нам почаще, вопросов очень много. И заходите на сайт Отбасы банка и на инстаграм-страницы в социальных сетях. Ну а с вами мы прощаемся, всего доброго, до свидания. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.